Бүгін сондай-ақ Қордайда аудан әкімінің төрағалымен актив отырысы өтті. Жиында жаңа қабылданған конституция аясында аймақта атқарылуы тиіс жұмыстар сөз болған. Әкім әуелі өз сөзінде жиналғандарды конституцияның күшіне енуімен құттықтады. Әрі бірқатар өзгерістерді тілге тиек етті. Айталық ұлттық құрылтайдың құрылуы, әрі ата заңға енгізілген өзгерістер негізінде айқындалған 5 негізгі стратегиялық бағыт, мемлекеттік құрылымның түрленуі, ел экономикасының жаңа үлгіге көшуі, энергетика мен инфрақұрылымды нығайту, толыққанды цифрлық мемлекет құру және адами капиталдарды дамыту мәселелері қозғалды. Аудан әкімі орынбасарларын аталған бағытта жұмыстар атқару, тиісті шараларды қабылдау бойынша тапсырмалар жүктеп, бұл бағыттағы істің маңызына жеке-жеке тоқталды. Бірінші кезекте заңның үстемдігі мен әділеттікті қамтамасыз ету барлық мемлекеттік орган қызметінің басты қағидатына айналуына тиіс. Екіншіден, экономикалық өсімді қамтамасыз ету үшін инвестиция тарту, өндіріс орындарын ашу, ауыл шаруашылығын әртараптандыру, қайта өңдеу өнеркәсібін дамыту және кәсіпкерлікке қолайлы орта қалыптастыру жұмыстарын жаңа деңгейге көтеруіміз қажет. Бұдан бөлек жиында ауданның басшылық құрамындағы өзгерістер айтылды. Мәселен, Бекзат Болатбеков аудан әкімі орынбасары қызметіне тағайындалған, Нұрболат Сатымқұл аппарат басшысы атанған Айдын Асқарұлы, білім бөлімінің басшысы болып сайланған Ғалым Бекмырзаұлы мен әкім кеңесшісі Рашид Елшібайұлы сынды бірқатар тұлғаны көпке таныстырды. Аудан басшысы сондай-ақ Таза Қазақстан, заң және тәртіп акцияларының жұмысына тоқталған. Нұрбақыт Мұсатилаұлы, Дәулет Акимов, Қордай 24 Ньюс.